Жалпы жүктілікті қай мезгілде жоспарлаған дұрыс деп ойлайсыз? Ең ыңғайлы кезең күз уақыты деп айтылады. Күз айы. Күз уақыты деп айтылады. Өйткені жаңа өзіңіз айтпақшыдай, жеміс-жидектің барлығының бар кезі, артық жаңағы витамин жетіспеушілік, дәрумен жетіспеушілік болмайды. Жаңағы денсаулығының барлық ретке келтіріліп, витаминдік тапшылығы жоқ, қан аздық тапшылығы жоқ. Сол кездер көтерген дұрыс деп айтады. Сосын кезде жаңағы ары қарай айтып кеткім келеді. Мына эфирді пайдаланып біздің қыз келіншектерге бізде қабылдауда болып отырған сол жаңағы оқшаулана кезінде мүлдем үйде отырып алуға болмайды. Сол жаңағы қозғалыста болу керек. Қозғалыста болу керек. Сосын кезде міндетті түрде егер де есепке тұруыңыз керек болатын болса, бізге келіп есепке тұру керек. Одан кейін бірінші уақытша есепте тұруға болады ғой сіздерде. Уақытша есепте тұруға болады. Болады. Мысалы басқа облыстан келмейді, болады. Жерін ауыстырса. Қазір мына жаңағы індетке байланысты біреу үйіне шығып жатыр, біреу әке шешесіне бар, бізден де кетіп жатыр, бізге де келіп жатыр. Сондықтан келіп есепке тұрады да бірінші жаңағы тексеріс. УЗИ скринингі бар, пренатальный скринингі бар, жаңағы анализдерін тапсырады, соның барлығын өткізіп алады. Егер барлығы дұрыс болса, онан кейін тыныш қана үйде бір ай отыруыңа болады деп айтамыз. Бірақ жаңа телефонмен байланысты болады. Онан кейін 5 айлығында міндетті түрде тағы да келіп, екінші УЗИ-ін өтіп кетуі керек. Оның барлығы егер дұрыс болса, қайтадан жаңағы оқшаулануға үйіне кетеді де, телефонмен байланыста ғана отырады. Онан кейін жаңағы 7 айлығында егер бәрі дұрыс болса, 7 айлығында тағы бір рез келіп, тағы бір үшінші УЗИ-ін өтеді де, қайтадан толығыменен тексерістерін, лабораториялық анализдерін барлығын қайталап, оның барлығы дұрыс болса, тағы да оқшаулануға кетеді, телефонмен ғана байланысты отырады. Бірақ та осы уақыттардың ішінде белгілі бір жүктіліктің асқынулары пайда болып, соның белгілері пайда болатын болса, оның барлығын біз жаңағы чаттарына, телефондарына жазып қоямыз да, осындай жағдайда аяқ астынан кенеттен қатты сынып кетсеңіз, егер де кіші дәретке жүре алмай қалған болсаңыз, егер астыңыздан қан кететін болса, немесе сіздің балаңыз іште жатқан қозғалмай қалатын болса, міндетті түрде телефонға шығыңыз, немесе 103-ке хабарласыңыз деп жазып қоямыз.